Аса қамқор, ерекше мейірімді Алла тағаланың атымен бастаймын. Күллі мадақ пен мақтау барша ғаламды жаратқан Аллах тағалаға тән. Ардақты да сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммедке сансыз салауаттар мен сәлемдер болғай. Истиғфар дегеніміз жасаған күнә мен қателіктер үшін Алла тағаладан кешірім сұрау. Алладан кешірім сұраудың ең жеңіл әрі қарапайым дұғасы истиғфар айту, яғни астағфируллах деп айту. Мағынасы: Аллах мені кешірсін. Истиғфар Алланың құлына деген үлкен мейірімі. Алла тағала құлынан ешқашан бет бұрмайды, оның кешірім есіктері үнемі ашық. Алла кешіруші, кешіргенді жақсы көреді. Сондықтан тәубе етуді кейінге қалдырмай, дәл қазірден бастап Алланың кешіріміне ұмтылуымыз керек. Алланың мейірімінің шегі жоқ. Әр адам күнәсі үшін тәубе етіп, кешірім сұраған үшін төмендегі үлкен нығметтерге бөленеді. Алланың кешіріміне ие болады, дүниелік істерде таршылық көрмейді, қанағатшыл, сабырлы болады, күнә істерді жасаудан өзін тыяды, Аллаға жақындай түседі, дұғаларының қабыл болуына себеп болады, рухани тазара. Күнәларыңның кешірілуін, жақсылықтарының артуын, дәрежеңнің көтерілуін қаласаң көп истиғфар айт. Алла тағала Құран кәрімде былай дейді: кімде-кім бір жаман іс істеп қойса, немесе өз-өзіне зұлымды қылса, кейін ол Алладан кешірім тілесе, Алла тағаланың аса кешірімді, ерекше мейірімді екенін көрер еді. Сондай-ақ күш-қуатыңның артқанын қалайсың ба? Онда истиғфар айт. Алла тағала Құранда Худ пайғамбардың сөзімен былай дейді: әй халқым, Раббыларыңнан кешірім тілеңдер, оған тәубе етіңдер, сендерге көктен жаңбыр жаудырып, қуаттарыңның үстіне қуат қосын, күнәһар болып бер бұрмаңдар. Мол жаңбыр, адал табыс, жақсы ұрпақ, кең ырзық несібе қаласаң истиғфар айт. Раббыларыңнан кешірім тілеңдер, ол өте кешірімді, сендерге көктен мол жаңбыр жаудырады, сендерді мал дүние және бала шағамен қамдайды, сендер үшін бақшалар жасап, өзендер ағызады. Екі дүниеде де Алланың азабынан аман қалғың келсе, истиғфар айт. Алла тағала оларды кешірім тілеп жүргендерінше азаптаушы емес. Әнфәл сүресі. Алланың рахымын қаласаң истиғфар айт. Алладан кешірім тілемейсіңдер ме? Мүмкін рахымына бөленерсіңдер. Нәмл сүресі.